Енді эфирге сай, жақсы, әдемі дегендерін, әрине, эфирде оқып өтеміз, оқып өтуге тырысатын боламыз. Дүйсенбі күні, әрине, нақты шешім қабылданады, ол күні жеңімпаз жарияланады. Ал енді жеңімпазға біз не ұсынамыз? Әрине, Астана радиосының атынан «Жаркент Арасан» деп аталатын керемет шипажайға жолдама ұтып алатын болады жеңімпазымыз. Олай болса, тағы да өлеңдер оқуға кезек берсем. Жұлдыз Бейсек есімді тыңдарманымыз, жас ақынымыз жолдаған өлең екен. Қазір оқып өтейін. «Туған жер» деп аталады. Жайлауында қызғалдағы құлпырған, шаңырағында күле қарап күн тұрған, үйімізден басталатын береке, бал бөбегі күнге қарай ұмтылған. Есенсің бе, тауым, тасым, құмдарым, жатырмысың татып қойып жыл дәмін? Аналары үлгі болған бұл өлке, бесігінде әлдилеумен ұрпағын. Шақырады көбелегін қуған бел, ай астында әндететін думанды ел. Аман бол деп сипайтұғын басымнан, жүрегіңнен, айналайын туған жер. Даналарым бауырыңда жүр басып, сендер менің мерейімді тасытқан. Алыс сапар шеккен кезде сағынып, мен өзіңе оралуға асыққам. Туған жерім менің бақыт мекенім, құшағыңнан жан анамды көремін. Иіскегенде маңдайымнан самалың, уысымдағы топырағыңды өбемін. Қырында өскен бәйшешегі лаласы, сұлулық пен мөлдірліктің таласы. Бұл Жұлдыз Бейсек есімді ақынның жазған, бізге салған өлеңі. Енді тағы да бір әдемі өлеңге кезек бергім келіп отыр. Бұл өлеңнің авторы Олжас Қасым есімді ақын, біздің әріптесіміз, өзі журналист, оны да ұмытпайық. Сонымен, «Туған жерге сағыныш» деген өлең шығарған екен. Олай болса, оқып өтейін. Оған деген ортаймаған сол көңіл, құтты мекен жаққан оты сөнбегір. Туған жерге жылаунатып соғатын, дала кезген жылқысы бір менде бір. Ізім салмай неге кеттім бұл елден? Сөйлемейді баба тауым түнерген. Мезгіл желі маңдайымнан өбеді, ғұмырымды безгелдек қып жіберген. Өркек сынды өкпемді ала жүгіріп, торғын баққа енді міне жүгініп. Сол бақтағы солқылдаған сәмбі тал солқ солқ еткен жүрегімді тұрырып. Аңсаттырып қойдым ба ұзақ күткізіп, сенен ұзап таба алмаппын түк қызық. Жеттім солай жәудір жәудір жолдармен, қарашыққа мөлдір мөлдір шық түзіп. Ауыл, ауыл, сендей кие қайдерен, менің әрбір сәттерім боп сөйлеген. Өн бойымды топырағыңмен ысытшы, салқын тартып кеткен болсам кейдемен. Ауыл, ауыл, түп қазығым, тағдырым, көптен көрмей қоңыл қасып қалды, қалды ұлың. Шөліркеген ақ жанымның түндігін жаңбырмен сабалашы дәл бүгін. Көкірегімде тудырдың ғой ырғақ сан, сол ырғақты толқисың ау.